Одан кейін сол жерде қатысқан жігіттердің бірі Саудияға звондапты деді. Сарыағаштық жігіт бар, сол жақта отырып елге фәтуа беріп, елдің құтын қашырып жатқан. Соған звондап, сіз кездессеңіз, Октам бауырымыз онша дайындалмай барыпты басқа деді. Мен дайындалмай барған адамды көрген жоқпын, себебі барлық айтпақшы болған сөздердің барлығы бір дәптерде тұрған еді. Яғни ана жерден қараған, мына жерден қарағанда бәрін бір дәптерге жинап алып келген. Мен кітаптар көтеріп келдім, ол дәптер көтеріп келді және бір-екі кітапты көтеріп келді. Мен айтып жатқан сөздерім бәрін сол жерде кітапты ашып, кітаптан көрсетіп беріп отырдым, ол дәптерін ашып отырды. Енді бір дәптерге бәрін жинаған адам дайындалмай келген адам ба? Дайындалмай келіпті, соған сіз өзіңіз сіз кездесесіз ба десе, ол ұрсыпты. Одан кейін артынан фәтуа шығарыпты осы мәселеге қатысты. Фәтуасында ол кездесуді тыңдамаңдар, оны тыңдау харам, ол кездесу дұрыс емес, ол кездесу негізінде ол жерде Октам қателесті, білмеймін кіммен ақылдасқанын, ешкіммен ақылдасқан жоқ, солай өзі кездесті дейді. Бұл негізі кездесу болмайды, бұл харам деген сөзді айтады. Және ешқандай дәлел жоқ оның кездесу ол бағанағы болмайды, харам дегенге. Ал Октамға келетін болсақ, оның бірнеше жерде пікір таласуға болады ма деген кезде, иә болады, иә болады, Құранда оған дәлел бар, көркем түрде пікір таласыңдар, көркем түрде таласыңдар деп айтқан деген өзінің, оның өзінің ұстанымы бар, өзінің ұстанымы бар. Және бағанағы анау имам қайсы еді, имам Мәлікке қатысты ма еді, келіп бір бидатшы, мен саған бір аят оқып берейін деген кезде, жоқ, бір аятта маған оқыма деп айтқан деген деп шәкірт айтқан кезде, бұл ол кісінің жеке өзінің ұстанымы деді. Сөйтіп жауап береді. Яғни пікір таласуға болады деген ол ұстанымда және сол ұстаныммен келді. Енді ол ешнәрсе білмейді, сонда әрбір мәселеде барып сол 966-дан 966-ны теріп, Саудияның коды ғой, сол жақтан сұрау керек па әрбірісін? Ол оның аты шықпай тұрып, ол осы елдегі ең білімді азамат деген атқа ие болып жүрген еді ғой. Тыңдауға болмайды, харам деп фәтуа шығарыпты. Және бұндай кездесулер бидғатшылардың шубхаларын адамдардың арасында таратады депті. Бидғатшы деп жатқаны кім? Бидғатшы деп жатқаны, яғни сол жерде отырған әлгі Өктам және сонымен пікірталасқан жігіт депті. Яғни мен айтып жатыр, менен басқа тағы біреу онымен кездескен болмаса. Солар бұл бидғатшылардың бидғатын таратады бұндай кездесу депті. Бидғатшы деп жатқаны мен. Мен Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының соған қарасты мешітте жұмыс істейтін, былайша айтқанда, діни басқарманың мүшесімін. Діни басқарма бұл еліміздегі мұсылмандардың қара шаңырағы, яғни бұл елбасымыз да барлығы қолдап отырған діни мекеме, діни ұйым. Бүкіл мұсылмандарды былайша айтқанда біріктіріп отырған ұйым. Сонда оның айтып жатқаны, яғни муфтият бидғатшы деп жатыр. Муфтият бидғатшы деп еліміздің саясатына қарсы шығып жатыр. Ал біздің еліміздің негізгі мүддесі мұсылмандардың ауызбіршілігі және барлық мұсылмандардың осы өзіміздің діни басқарманың төңірегінде жиналу. Негізгі мүддесі. Және бұл нәрседе үлкен хайыр бар. Бұл нәрседе үлкен хайыр бар. Мұсылмандардың бөлінуінде ешқандай жақсылық, хайыр жоқ. Бидғатшы деп жатқан. Бидғатшы деп жатқан, яғни діни басқарма. Сөзінен осындай мағына шығып тұр. Діни басқарма бидғатшы деп жатыр. Яғни муфтият бидғат ақиданы таратып жүрген мекеме дегенді ол айтып жатыр. Және одан кейін шубха деді. Шубха деген не ол? Оның айтып жатқаны, бұндай кездесулер шубха таратады деді. Шубха деген яғни күмән. Мен әлі кездесулерде олардың жасырып жүрген өздерінің ақидасын баяндап бердім. Мен ешқандай шубха айтқан жоқпын ол жерде. Кітаптарынан оқып бердім. Тағы бір екі жерінде оқып берейін, ашып деген кезде жоқ, керек емес деді. Мен ешқандай шубха айтқан жоқпын, мен факт айтып жатырмын. Олар мана өзі де оқып берді Шейх Усайминнің сөзін. Алла мен адамның арасында ұқсастық бар деген. Осы әхлі сүннаның ақидасы ма? Яғни Аллада да қол бар, адамда да қол бар, Аллада аяқ бар, адамда аяқ бар. Осы арасындағы ұқсастық, яғни бір-біріне толық ұқсамаса да азғантай ұқсастық бар деген. Мен шубха айттым ба сол жерде? Кітабынан оқып бердім. Ибн Таймия Алла алты жағынан шектеулі деп Баян тәлбисил жахмия кітабында айтады. Оны мен оқып бердім. Алланың салмағынан аршы сықырлайды деді. Кітабында жазулы тұр. Қандай шүбһә бұл? Олардың жасырып айта алмай жүрген ақидасын мен сол жерде көрсеттім оларға. Мен одан артық ешнәрсе істеген жоқпын. Ал шүбһә деді. Бірақ жауап берді ме сол шүбһаларға? Сол кітапты ашып, жоқ, бұл жерде жазылмаған екен деп көрсетіп берді ме? Көрсетіп бере алмайды. Неге? Себеп жазылып тұр. Бұлар ақиданы жеткізуде қазіргі кезде. Екі өте қу саясат ұстанып жатыр. Біріншісі бидғатшылардың ақидасы дейді. Бидғатшылардың ақидасы ол. Бағанағы тәуел бидғатшылардың ақидасы, тафуид бидғатшылардың ақидасы дейді. Бірақ бидғатшы деп жатқаны кім? Бидғатшы, ибн бидғатшы деген адам жоқ қой. Дұрыс па? Ондай адам жоқ. Ол адам, белгілі адамдар бар. Сол адамдар сол ақиданы айтып жатыр. Ол сол ақиданы, бидғат, ақида, соны айтып жатқан адамдарды бидғатшы деп жатыр. Ол адамдар кім? Ол адамдар ашып қарайтын болсақ, фиқх акбарда имам Абу Ханифа айтып жатыр. Бидғат деп, олар бидғат санап жатқан нәрсесін. Имам Тахауи айтып жатыр, имам Байхақи айтып жатыр, имам Ибн Хиббан айтып жатыр, имам Абу Нуайм айтып жатыр, мухаддистерден. Имам Табари айтып жатыр. Бағанағы Алланың аршыға көтерілуін мен қабылдаймын деп сол кездесуде айттым. Ол жердегі ол көтерілу, имам Табари айтып жатыр, ол бір нәрсенің үстіне орнығу, жайғасу мағынасындағы көтерілу емес деді. Улуа мулкин ва султан деді. Ол үстемдік жүргізу, билік, бағанағы билігін жүргізу мағынасындағы деді. Яғни мысалы біз айтамыз ғой, патша таққа отырды дейміз. Бұның екі мағынасы бар. Бір мағынасы тікелей барып өзінің отыратын орындығына отырды деген мағынада, екінші мағынасы яғни билігін жүргізді деген мағынада. Имам Табари сол мағынада деп жатыр. Бұны айтып жатқан имам Қуртуби, имам Науауи, имам Ибн Хажар Асқалани. Олар бидғатшылардың ақидасы деді. А бірақ сол ақиданы кім айтып жатқанын ешқашан айтпайды. Егер солар ауыз тілі барып соған имам Ибн Хиббан бидғатшы, имам Науауи бидғатшы, имам Ибн Хажар, имам Ибн Хажар бидғатшы, имам Байхақи бидғатшы, имам Табари бидғатшы деп жатса, адамдар айтатын еді: сен бүкіл әхлі сүннаның имамдарын бидғатшы деп жатсың, сонда кім қалды деп адамда сұрақ туындайды, адам ойланады. Егер бұлар бидғатшы болса, онда кім бидғатшы емес деген адамда сұрақ пайда болады. Сол үшін де олар ешқашан атын айтпайды, бидғатшылар деді. Сонымен адамда түсінік болады, яғни түсінік пайда болады. Айдалада жүрген біреулер сол ақиданы айтып жатыр. Солар бидғатшылар. Өздері келеді де кейін имам Ибн Хажар былай деді, имам Науауи былай деді. Оларды айналып кете алмайды ешкім. Оларды ешкім айналып кете алмайды. Оларсыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жететін тізбек жоқ. А олар альхамдулилля біздің ақидада. Біз айтып жатқан ақидада. Сол үшін де олар бидғатшылар дейді, бірақ бидғатшылардың кім екенін айтпайды. Және олар былай дейді деген кезде кітабынан сөз келтірмейді. Қайсысын көрдіңіз? Имам Матуридидің кітабын ашып, мысалы, Таухид кітабында міне былай дейді деп дәлел келтірген. Алла барлық жерде дейді деген кезде, немесе тағы да басқа сол сияқты сөздерді айтқан кезде келтірмейді. Адамдарды алдайды. Және екінші саясаты, өздерінің ақидасын да толық айтпайды, жасырады. Өздерінің ақидасын толық айтпайды, жасырады. Бағанағы сол жасырып жатқан тұстарын мен ашып бердім. Бір солардың осы Қазақстанда шейхтардың біреуін көрдіңіз бе? Ибн Таймия әлемнің бастауы жоқ деген сөзді айтады. Бұл сөзде қателесті ол деген бір сөзін естідіңіз бе? Естіген жоқсыз. Бірақ мен сол жерде соны айтып дәлелдеп бердім. Әлемнің бастауы жоқ дегенді айтатын. Бағанағы Шейх Хусейминнің әлгі сөзін келтіретін бір адамды көрдіңіз ба солардан? Немесе бағанағы аршы босайды деген мәселеде. Аршы босайды деген бұл әхлі сүннаның ақидасы ма? Әхлі сүннаның ақидасы емес. Мен сол жерде кімге айттым, Октан бауырымызға, сендер Алла аршы босайды деп те айтасыңдар дедім. Ол айтты, мен айтпаймын деді. Мен өйтіп айтқан емеспін деді. А бірақ мен оның уағызын тыңдағанмын. Алдын басқа бір жігіттерге, енді тек қана сол Ділмұрат пен Назратулланы тыңдап кетіп, басқалардың барлығын сызып тастап жатқан кезде жаны ауырып, сендер сопы болып кетпеңдер, тек қана Ділмұрат Назратулла айтса болды ма деген тақырыпта сондай уағызы бар. Сәләфилерге насихат деп тұр. Сол жерде әхлі сүнна ақидада, кейде ақидада әхлі сүннада бірнеше көзқарас бола береді дейді. Мысалы, Алла дүние аспанына түскен кезде аршы босайды ма, босамайды ма деген мәселеде әхлі сүннада босайды дегенде, босамайды дегенде көзқарас бар деп айтып тұр өзі. Әхлі сүннаның сөзі бар деп айтты. Мен соған солай айтып едім, мен олай айтпаймын деді кездесуде. Енді ойлады мен оны тыңдамаған деп. Сен осындай уағызыңда айтқансың деп едім, мен ол сөзден қайттым деді. Іздеп көрдім, еш жерде қайттым деп ешкімге айтпаған. Бірақ солар енді жарайды. Аршы босайды деген әхлі сүннаның ақидасы емес екен. Бірақ Шейх Хусаймен әхлі сүннаның ақидасы деп жатыр. Бір солардың біреуін естідіңіз ба? Шейх Хусаймен осы жерде қателесті осы мәселеде деп қатесін баяндап берген. Баяндап бермейді, жасырады. Ибн Таймия рахимахуллах Баян тәлбисил жахмия кітабында Алла аршының үстіне орнықты, Алла қаласа масаның да қанатына орнығады деді. Қаласа масаның қанатына орнығады деді. Осы сөзін оқып берді ма біреу? Оқып берген жоқ. Жасырады ақидаларын. Толық айта алмайды. Себебі егер айтатын болса, адамның табиғаты бұзылмаған адамның табиғат бұны қабылдамайды. Сол үшін де біріншіден бидғатшылар деген кезде олардың кім екенін айтпайды, және өздерінің ақидасын да толық айтпайды. Мен сол кездесуде сол сөздерін оқып бермекші болдым. Бір-екі жерін Алла нәсіп етіп оқыдық, тағы бір жерлерін оқып берейін деген кезде керек емес деп бас тартты. Егер сол шубха болатын болса, онда кітабын ашсын да, жоқ, бұл жерде жазылмаған десін. Немесе шубха десе, жауап берсін шубхаға. Шубха деп жауап тастай салмастан. Ол шубха таратады да жауап тастайды, артында еріп жүргендер жүрегінде мына жерінде мазалап тұр сол нәрсе. Бірақ болды, ол шубха, шубха дейді да кетіп қалады. Яғни ары қарай естігісі келмейді ақиқатты. Мен бір мынандай оқиға болғанда әзіл әңгіме ғой, сол есіме түседі да. Бір күні бір атеист мешіттің жанынан өтіп бара жатыр екен деді. Мешіт жанынан өтіп бара жатырып, азан дауысын естіген кезде басына ой келіпті. Осы ислам дұрыс ау, осы ақиқат дін ау деп басына сондай ой келіп қалып, ойланып қалыпты да, артынан басын шайқап, жоқ, жоқ, мені шайтан азғырып жатыр деп өтіп бара жатыр деді. Құдай жоқ, мені шайтан азғырып жатыр деп өтіп бара жатыр деді. Сол секілді ол сәл ойланған кезде, жоқ, ол шубха, шубха деді. Жүрегіңнен шығар деді да, жауап тастай салады. Егер шынымен шубха болатын болса, кітабын ашсын да, соның олай емес екенін дәлелдеп берсін. Дәлелдей алмайды, себебі кітабында жазулы тұр. Яғни бұл жалпы кездесуден кейінгі жалпы тарау осылай болды.